Маңғыстауда итбалықтардың жаппай қырылуын зерттеу бойынша облыстық экология департаменті арнайы құрылған комиссиямен бірге Түпқараған ауданына ұлттық қауіпсіздік комитетінің тікұшағымен әуеден шолу жасады. Бақылау жұмыстары Сағынды мүйісінен бастап Сауыр аймағына дейін жүргізілді. Аталған аумақтан 141 өлі итбалықтың денесі табылды. Тағы 74 су жануарының өлексесі Үрдік мүйісі мен Баутино түбегінің шетінен анықталды. Ал Құлалы аралында тағы 503 итбалықтың өлексесі табылды. Олардың денелері қатты ыдырау кезеңінде болғандықтан тін үлгілерін алуға жарамсыз дейді мамандар. Морской, Подгорный және Новый аралдарынан 14 өлексе табылған. Қаражанбас қаламқас аймағында 2 өлі итбалық тіркелді. Комсомол Шығанақ ауданында қалың тұманға байланысты есеп жүргізілмеді. Аталған бағыт бойынша әуеден шолу барысында жалпы 834 өлі итбалықтың денесі табылды. По болезням проведены итбалықтардан аурулар бойынша ПТР-сынағы арқылы зерттеу жүргізілді. Яғни сальмонеллез, құстымау, оба және тағы басқа ауруларға талдау жүргізілді. Қорытынды теріс нәтиже көрсетті. Яғни итбалықтар аурудан өлмеген. Балық шаруашылығы комитеті жануарлардың су астындағы жер сілкінісі мен табиғи улы газдардың бөлінуінен қырылуы мүмкін деген нұсқаларды алға тартады. Микробиология және вирусология институты да жануарлардан үлгілерді жинады, бірақ әзірге деректер жоқ.